Жайдарманнан облыс чемпионы анықталды. Финалда маусым бойы қазылардың көңілінен шығып, жоғары бағаға ие болған 4 үздік команда сайысқа түсті. Шараға қатысып қайтқан ақсындар табылдының бейне материалында. Жыл басында облыстық чемпионаттың маусым ашарына 56 команда келген. Олар деңгейіне қарай іріктеліп түрлі лигаларға бөлінген. Ал маусым бойы қағытпа қалжың астарлы әзілмен көптің көңілінен шыққан 4 команда финалға жеткен. Олар облыстық лигамен қатар республикалық деңгейдегі жайдарман ойындарында өңір атынан өнер көрсеткен. Өзіміздің маусымда ойнап жатырған командалар республикалық жоғарғы лигада, республикалық бірінші лигада ойнап жатқан командалар. Мысалға бүгін финалда 4 команда өнер көрсет, 4 команданың 3-үі республикалық премьер лигада ойнаған, жоғары лиганың финалистері бар, ұлттық лигада ойнаған командалар бар, тек бір команда ішінде жас команда. Уже 4 команданың 3-үі жоғары деңгейде ойнап жүрген командалар, одан деңгейі жаман болмайды деген ойдамыз. Финалдағы төрттіктің үшеуі Жаңаөзен қаласынан, ал төртінші құрама Қарағалпақстан елінен келді. Кубок үшін болған ойын 3 турдан тұрды. Алғашқы сәлемдесу кезеңі, екінші турда қысқа нұсқа өткір әзілдер жиынтығын ұсынса, соңғы үй тапсырмасында жергілікті жұлдыздармен қосылып, қойылым ұсынды. Жастар әр кезеңде қоғамның артық кем тұстарын әзіл арқылы жеткізді, көпшілікті күлдіре отырып ойландырды. Бүгінгі финал ойыны бізді Қарағалпақстанның халқының жартысы шығарсаған болатын, е? Қалған жартысы не? Қалған жартысы осы жақтан күтіп алды ма, арманы? Біздің қазір Маңғыстаудың лигасының деңгейі өсіп келе жатыр. Жылдан жылға республикалық лигалармен бірдей деңгейде ұйымдастырылады. Командалардың да ойындары, дайындықтары, жалпы ойынға деген көзқарастары ерекше. Маусым ашардан бері жалпы жақсы ойындар көрсетіп келе жатыр. Жалпы халықтың алдында осы теңге деген, осы Жаңаөзеннің қаласында осы теңге деген ауыл бар, соны атағын қорғап осы жақта өнер көрсетіп жатыр. Көңілді тапқырлар сайысының қорытындысында чемпиондық кубокты Жаңаөзендік Нехабар командасы көтерді. Ал күміс жүлде екі командаға, атап айтқанда Қарағалпақстандық Алмаз және Жаңаөзендік Қылықты қыздарға берілді. Үшінші орынды теңге құрамасы иеленді. Жеңімпаздарға қаржылай сыйлық табысталды. Ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Дидар.